Kazakistan tarihinde erkin küresten tüngüş әлем чемпионы атанған Ризабек Айтмухан елге оралды. Чемпионда өжайдан қала тұрғындары мен әріптестері қарсы алды. Белградтағы турнирде жауырына жерге тимеген Ризабек финалда әзербайжандық палуан Осман Нурмагомбетовты 5-2 есебімен жеңді. Ризабекпен бірге осы турнирде қола медальға ие болған Азамат Дәулетбеков те елге оралды. Еркін күрестен тұңғыш әлем чемпионы Ризабек Айтмұханды күтіп алуға халық көп жиналды. Туған туыстары, журналистер, кезінде өзі оқыған спорт мектебінің оқушылары Стамбулдан келетін рейсті тағатсыздана тосты. Әскери ансамбль де осында. Сағат тілі таңғы 5-ке жақындағанда Белградтан оралған палуандар да жетті. Ыстық ықылас, сый құрмет, мұның барлығы Ризабекке арналады. Қазақ спортының тарихында жаңа белесті бағындырған 19 жастағы Ризабекке халық тән риза. 2019 жылы осы Астанада өткен әлем чемпионатында лицензионныйда мен волонтер болып жұмыс істегем. Өзіңіз де білесіздер, видеода бар. Мен осы әлем чемпионатында күрескен палуандардың сол ақтық белдесінде сол коверді сүрткем. Мен ол кезде шын айтсам, мен ойлаған жоқпын чемпион мира боламын деген ойда. Чемпионды күтіп алушылардың басы қасында жүрген Грек-Рим еркін және әйелдер күрес федерациясының басшылығы бұл жеңісті көптен күттік дейді. Ендігі үмітіміз олимпиада деп отыр. Бірінші рет біздің еркін күрес палуаны әлем чемпионы атанып отыр. Өте қуаныштымыз. Бұл жеңістердің бастамасы болсын. Келесі жылы олимпиада ойындарында олимпиада чемпионын көрсектігін үміттеміз. Ризабек Айтмұханның алғашқы жаттықтырушысы әрі әкесі Қанат Жолдасбаевтың қуанышында шек жоқ. 10 жылға жуық еңбекпен төккендер ақталды дейді ол. 1-2 жыл жай-жай жүріп, ойнап, тартылып, асылымды жұмыс 11 жастан басталды. Біріншіден Астана спорт мектебіне түстік, Астанадан кейін Алматыға ауысып кеттік. Баламданы керемет болып тұрды. Весті қумай, ақырын, жайлап әкеліп, кіші жасөспірімдердің арасында чемпионатқа жеттік. Содан кейін уже қойған мақсат әлем чемпионы боламын деп соңым тұлдық. Ризабек азап тыныққан соң жаттығуды қайда бастайтынын айтады. Белградтағы байрақты бәсеке әлі жалғасып жатыр. Грек-рим шеберлер және қыздарымыз боз кілемді атой салып, Ризабектің жеңісті жолын жалғастырады деген үміттеміз. Аршын Кемелжан, Әбен Нарымбаев, Хабар 24, Алматыдан.